Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы раквинаны орнату. Сабағымыздың негізгі мақсаты раквина түрлерімен танысу және раквина орнату әдістерін үйрену болып табылады. Раквина табақ тәрізді қол немесе кішкентай заттарды жуатын аспап. Раквиналар ыстық және суық судың крандарымен жабдықталған. Бүгінгі күні раквиналардың бірнеше түрлері бар. Олардың әр қайсысын орнатудың өз ерекшеліктері бар болып келеді. Раквиналар материалдарына байланысты керамикадан жасалған раквиналар, мрамордан жасалған, және тастан жасалған, шыныдан жасалған раквиналар, және де пластмассадан жасалған раквиналар, және темірден жасалған раквиналар болып келеді. Су шашатын шүмек ғимаратты тазалауға және ғимаратқа таяу аймақты суаруға арналған, ол вентильден және біріктіретін бастиектен тұрады. Қоспалаш суық су, ыстық суды диаметрі 10-15-20 мм жеткізгішпен бірге жасалады. Корпустың формасы мен санитарлық техникалық аспапта орналасуына қарай қоспалауыштар жоғарғы және төмен жылжытқыштары бар орталық болып саналады. Бір тұтқалы араластырғыш немесе бір тұтқалы джойстикпен біріктірілген, ол ыстық және суық суға арналған бір тұтқасы бар. Ол судың температурасын оңнан солға қарай және судың қысымын жоғарыдан төменге қарай басқарады. Бұл кранның дизайны ағып кетуді болдырмайды. Оған тек сапасыз ағын су ғана зиян тигізуі мүмкін. Бүкіл араластырғыш механизмі тегіс жанасатын беті бар жоғарғы берік керамикадан жасалған. Екі клапанды араластырғыш қала тұрғындарының пәтерлерінде берік орын алады. Бұл кран классикалық интерьерде жақсы көрінеді. Оның пайдалануға беріктігі жетіспейді. Келесі түріміз ол сенсорлық араластырғыш. Сенсорлық түймелері бар, арнайы панельмен басқарылады. Бұл өте ыңғайлы, бірақ сенімсіз болып келеді. Келесі түріміз ол контактсыз кран. Қолдың кранға берілуін басқаратын инфрақызыл сенсормен жабдықталған. Ол көпшілікке бір миксерге тиіп кетпеу үшін көпшілікке танымал жерлерде қолданылады. Яғни көбінесе қоғамдық орындарда қолданылады. Ал сифон, сантехникалық сифон бұл сантехникалық арматура мен канализация арасындағы орнатылатын құрылғы болып келеді. Бұл кәріз жүйесіндегі газдардың кетуіне жол бермейді және осылайша жағымсыз иісті жояды. Және иілген құбыр оның иілуінде су сақталады, нәтижесінде кәрізден газдардың шығуын болдырмайды. Су өткізгіш штепсель пайда болады. Сифондар түрлеріне байланысты бөтелке тәрізді сифон су құйылған қолбаға ұқсайды. Мұндай сифонда сантехника қондырғысының су төгетін саңылауына қосылған құбырлары бар болады. Бөтелке типте сифон әдетте раквиналар мен раквиналардың астында қолданылады. Тізе типтегі сифон ол S тәріздес немесе U тәрізді иілген құбыр болып келеді. Бұл типті сифондар дәретханаларда және ванна, душ астында орнатылады. Мұндай сифонның вариациясы бұл жоғарғы бөлігіндегі қоңырауы бар сифонды қайта қарау болып табылады. Тізе сифонының өзгерісі бұл гофрленген сифон арнайы қысқышы бар тізе түрінде бекітілген икемді гофрленген құбыр. Мұндай сифон ағып кетудің ең аз мөлшерін береді. Ал раквиналардың орнатылуына байланысты мынандай түрлерге бөлінеді. Олар тұғырлы раквина, аспалы раквина және жапсарлас раквина болып табылады. Тұғырлы раквина раквинаны кронштейндердің көмегімен тікелей қабырғаға орнатады. Барлық коммуникациялары арнайы конструкция тұғырда жасырын тұрады. Ішінара немесе толық тұғырлы аксессуарлар болады. Олардың кемшілігі биіктігінің 80 сантиметрден аспайтын шектеулігі. Сонымен қатар орнатқанда тұғырдың ұстап тұрғыш конструкция емес екендігін, ал қол жуғыштың қабырғаға бекітілетіндігін ескеруіміз қажет.
Келесі түріміз ол аспалы раковина. Кронштейндердің көмегімен тікелей қабырғаға орнатылады. Араластырғыш бұйымға ғана емес, қабырғаға да қойылады. Мұндай модельдер кеңістікті өте жақсы үнемдейді, бірақ оларға барлық коммуникацияларды тығатын қосымша тумба қойылады. Ал жақсы аралас раковина, мұндай раковиналарды тумбочкаларға, столешницаларға ойып немесе каркасқа бекітіп орнатады. Бұйымның бұл түрінің дизайны әдемі, бірақ олар көп орналады. Сондықтан кішкентай бөлмелерге жарамайды. Келесі раковинаны орнатуда бізге қажет болатын құрал саймандар олар деңгейлеуіш, фуморама, силикон, бұрағыштар және бұрандалы кілт бұрғы қажет болады. Раковинаны орнатпас бұрын біз мына нұсқаулық картамен танысқанымыз жөн және техника қауіпсіздігін қатаң түрде сақтауымыз қажет. Бірінші қабырғаға белгі салу. Қабырғада раковинаны орнатудың биіктігінде көлденең сызық сызу, одан кейін екі перпендикуляр жартылай сызықша жасау, олардың ара қашықтығы қол жуғыштың еніне сәйкес болуы керек. Екінші, белгі бойынша дюбельге тесік жасалады. Қатты негізді дюбельдің белгісінің тереңдігі 70 мм-ден кем болмауы тиіс. Үшінші, қол жуғыштың жинақталған сантехникалық конструкциясы қабырғаға орнату. Бұйымның құлағына анкерлі түйреуіштердің нақышты ұштары жіберіледі. Оларға пластикалық мойынтүрек эксцентрик шайбалар кигізіледі. Раковинаның қисықтығы эксцентриктерді бұрап кіргізу арқылы теңестіріледі. Төртінші, сифон бөліктерін орнату. Сифон бөліктерін жинап, раковинаға силикон арқылы орнатамыз. Кранды раковинаға орнату, астыңғы бөлігін тарту. Алтыншы, су желісіне қосу. Сол жақ түтікшені ыстық су ағынына, оң жақ түтікшені суық су ағынына қосамыз. Құрметті студенттер, келесі видеороликке назар аударуларыңызды сұраймын. Құрылғыны бөлшектемес бұрын, құбырдан қайсы ыстық су берілетінін, қайсы суық су берілетінін анықтаймыз және су беруді өшіреміз. Бөліктер мен құралдарды өзімізге жақын етіп дайындап аламыз. Орнату туралы нұсқаулықпен танысамыз. Екінші, тығыздағыш раковина үстіне орнатылып, шлангілерді раковина араластырғыш тесігіне салып, араластырғыштың шүмегін су өткізбейтін тығыздағыш ыдысқа тиетін етіп орналастырамыз. Миксерді осы қалыпта ұстап, қақпақ бекітілгенге дейін шлангты қолмен ұстап, бекіту кронштейнінің және кайкасын орнатып аламыз. Кронштейнді миксерге сырғытып, бұрандалы өзектің кайкасын қайта құрастырамыз. Содан кейін кайканы мұқтап бекітіп, орнатылған араластырғышты босатып және оның дұрыс орналастырылғандығын тексереміз. Қажет болса оны реттейміз. Жууға арналған жуғыш араластырғышты ұстап тұрып, керамиканы бүлдірмеу үшін гайканы шамадан тыс қатты күшейтпеуіміз қажет. Үшінші, сифон гидроизоляция үшін клапанның сыртқы жағын герметикалық немесе силикон жағамыз, содан кейін оны жуғыштың ағызу тесігіне салып, клапанның корпусын және оның тығыздағышты аламыз. Корпусты канализация астына орнатып, клапанның сыртқы бөлігін орнында ұстап тұрып, корпусты сыртқы бөліктің бұрандалы бөлігіне бұрап саламыз. Осылайша су ағызу жобасы артқа қарай бағытталады. Ағып кетудің алдын алу үшін қаттылықты тексереміз. Араластырғыштың артқы жағындағы клапан өзегін саламыз. Өзекті алып, өзекті бұраймыз. Қосқышты ұзартқыш сым арқылы, содан кейін су төгетін өзек арқылы саламыз.
Su төгетін және тартқыш бөліктің төменгі нүктелерін тексеріп, содан кейін кішкентай бұрауышпен қосқышты бұраймыз. Және тағы да штепсельдің дұрыс тұрғандығына көз жеткіземіз. Металл арынды пайдаланып, су төгілуге кедергі келтіретін ұзартқыш сымның артық бөлігін кесіп тастаймыз. Дренажды сифонға қосып, содан кейін тығыздағыштың дұрыс орнатылғандығын тексереміз. Және қолмен тартып көреміз. Тіктерде тығыздағыштардың болуын қамтамасыз етеміз. Егер жоқ болса, паранит немесе резеңке тығыздағыштарды орнатамыз. Сол түтікті ыстық су ағынына, оң түтікті суық су ағына бұраймыз. Және түтіктердің майыспағандығына көз жеткізуіміз қажет. Жуу шүмегінің кранына су құйып, және краннан су ағып тұрғанына көз жеткізуіміз қажет. Құрметті студенттер, осымен сабағымыз аяқталды. Сіздерге үйге тапсырма, раковинаны орнатып, видео роликке түсіріп, кері байланыс жасауларыңызды сұраймын.